Қарағанды облысының Жаңа Долинка кенті жарықсыз қалуы мүмкін. Қызмет көрсетуші компания өкілдері тұрғындардың қарызға белшеден батқанын айтып, үйлерді жаппай электр қуатынан ажыратамыз деп отыр. Ал жергілікті жұрт пайдаланған энергияға төлемді ай сайын үзбей төлеп келе жатқандығын айтып тал. Тараптардың уәжін аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылқан тыңдап қайтты. Мемлекеттен алатын 35 мың теңге жәрдемақыға күнелтіп отырған Муллиновтар отбасы күтпеген жерден қарызға белшеден батты. Электр энергиясын тасымалдаушы компания өкілдері олардың берешегі 35 мың теңгеден асып кеткенін айтады. Ал ақшасын үнемдеп тоқ құнын үзбей төлеп келген отанасы бұл қарыздың қайдан шыққанын түсінбей дал. Бір апта бұрын үйге компания өкілі келді. Қолдарындағы қағазда біздің электр қуаты үшін 35 мың теңге қарыз екеніміз жазылған. Анықтап қарасақ, тарифті 19 теңгемен есептепті. Негізінде заңды түрде бекітілген баға бойынша 14 теңге 50 тиынмен есептеулері керек еді. Жарықты қиямыз деп сес көрсетіп кетті. Дәл осындай қымбат тарифпен есептелген түбіртек Жаңа Долинка кентінің өзге тұрғындарына да келіпті. Берешектің алды 20 мыңнан басталып 150 мың теңгеге жеткен. Қазір елді мекенде 6 мың адам тұрады. Долг когда большой, мы отключаем. Я говорю, на каком основании? Разбирайтесь, оттуда звоните. Все. Никто не дает никаких ответов. Ни наши, ни Долинские, которые энергоучасток. Они говорят, обращайтесь к Караганду. Жаңа Долинка кентіне жарық жеткізіп отырған Жезғазған энергосбыт мекемесі осыдан 2 жыл бұрын тарифті бірден 5 теңгеге шарықтатып жіберген. Мәселен, бұған дейін электр қуатының құны 14 теңге 50 тиын болса, кейін 19 теңгеге көтереді. Алайда табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті оның негізсіз екенін айтып, компанияны сотқа берген. Алғашында жеңіп шыққан, бірақ монополист сот шешімімен келіспейтінін айтады. Сот ісінің әлі жалғасып жатқанын біледі. Сол себепті компания бағаны өз еркімен көтеріп жұртты қанап жатыр. Осы уақытқа дейін әртүрлі баға қойып келді. Соңғы тұрғындар шағымын ескеретін болсақ, тарифті 18 теңге 50 тиыннан есептеп отыр. Ал қызмет көрсетуші компания өкілдерінің өз уәжі бар. Олар бәрі заңды, халықты негізсіз даурықтырған монополияға қарсы департамент мамандары дейді. Почему вот эта ситуация вообще в принципе создана? Новодолинка кентінде бұл жағдай неге орын алды дейсіздер ғой. Табиғи монополияларды реттеу департаменті тарапынан біздің компания халықты қанап жатыр деп жала жауып келеді. Соттан көз ашпай қалдық. Жұрт мемлекеттік мекемеге сенеді. Шын мәнінде компания халықты алдап жатыр деген түсінік қалыптасып кеткен. Енді 2 жылға созылған бұл даулы іске жоғарғы сот нүкте қоюы тиіс. Ал оған дейін тұрғындарға тоқ құнын қымбат бағамен төлеуге тура келетін сыңайлы. Айта кету керек, Жаңа Долинка кентінен бөлек 4 қала мен 10 ауданның тұрғындары да дәл осы компания қызметіне наразы. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.